Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Армани Джимер. Және де бүгін мен жаңадан шыққан SkyVPN деген программа көрсете аламын. Бұл да, бұнда тегін мегабайт береді, 25 мегабайт. Ең біріншінде 1500, 1000, 2000, 5000, 1 гигабайт береді. Ал бұл видео сіздерге ұнаса, смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. Көрсетемін, міне, осындай SkyVPN деген программа. Осылай 1 гигабайт қосылыпты, 1 гигабайт беріпті маған. Берді ма? Cool. Міне, достар, сохранить басамыз. Сіздерге артта жағымсыз дауыстар естіліп жатса, айып етпеңіздер. Міне, осындай SkyVPN деген мегабайт. Бұл да мегабайт береді. Бұл дамыған заман, міне, бәрінде осындай. Мына ортасын бүйтіп басасыз. Мына ортасын басқанда сөйтіп айналып тұрады өзі. Сосын мынандай көк шықса болды, қарай бересіздер. Міне, жауып тастағанда осында басасыздар. Міне, болды. Егер де бұл видео ұнаса, смело лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ал сау болыңыздар! Мен сіздермен Армани Джеймер. Және де бұл каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал кеттік, сау болыңыздар!